Қолтырауын табиғаттағы ең қауіпті жыртқыштардың бірі, бірақ дәл осы жыртқыштың тізін күнде тазалайтын кішкентай ғана құс бар. Ол египеттік пловер. Қолтырауын жағын ашып жатқанда, бұл құс батыл түрде ішіне кіріп, тістердің арасындағы шіріген еттер мен паразиттерді теріп жейді. Қолтырауын қозғалмай жатады. Өйткені бұл екеуінің арасында табиғи келісім бар. Пловер қоректенеді, ал қолтырауын болса тісін тазалатады. Яғни симбиоз деп айтсақ та болады, табиғаттың дәлдігі мен даналығы. Миллиондаған жылдар бойы бұзылмаған тепе-теңдік десе де болады. Бірақ бұдан да басқа ақпараттар өте көп, міндетті түрде тіркеле кетіңіз.